Саламатсыздар ма окуучулар, 6-сынып математика китабынын 1089-чы эсебин чыгарат. Координаталык жазыктыкта төбөлөрүнүн координаталары боюнча дейт, биринчисинде үч бурч салыңдар дейт. Бизге төбөлөрүнүн координаты берилген экен үч бурчтун. Энди осу берилген биз А, Б, С нүктөлөрүн белгилейбиз. Мен мына жерге сыздым. Координата бул X жазыктыгы болот, бул Y жазыктыгы болот, я? Енді А нүктесін белгілейтін болсақ, x-іміз минус 3, y-іміз минус 2. Белгілейік, 1, 2, 3, минус 3, y-іміз минус 2, 1, 2. Белгілеген 2 санымыздың қиылысуын белгілейміз, бұл біздің А нүктеміз болады. Екіншісі, бұл нүктесін белгілейтін болсақ, x-іміз 2, y-іміз 4. x-іміз 2, 1, 2, y-іміз 4. 1, 2, 3, 4. Экеуінің қиылысуын белгілейтін болсақ, мына жерде бұл B нүктесі. Енді С нүктесін белгілейтін болсақ, x-іміз 6, y-іміз минус 2. x-іміз 6, 3, 4, 5, 6, y-іміз минус 2. Бұл біздің С нүктеміз болады. Енді осы 3 нүктені қосатын болсақ, бізде 3 бұрыш пайда болады екен. Адам бұға қарай қосылайық. Бұдан сұға қарай қосылайық. Сұдан аға қарай. Нау кішкене қисық болып кетті. Ұрушқам тайып кетті. Енді айбетті істер, өздеріңіз әдемлеп састаре, главный жолын көрсеттім қалайсыз керек. Екіншісінсі, тік төрт бұрышты салыңдар деді. Бұл біздің бірінші сүретіміз. Енді екінші суретті салайық. Дәл солай координаталық түзу мен сызамын. Бұл біздегі x, бұл біздің y болады. А нүктесін салатын болсақ, x-іміз минус 2, y-іміз тоже минус 2. 1, 2, 1, 2. Бұл біздің а нүктесі. Енді бұл нүктесін белгілейтін болсақ, x-іміз минус 2, y-іміз 1. Y 1. X минус 2 бұл бұл нүктесі. С нүктесін белгілейтін болсақ, x-іміз 4, y-іміз 1. X 4, 1, 2, 3, 4. Y-іміз 1. Бұл С нүктесі. Енді біз Д нүктесін белгілейтін болсақ, x-іміз 4, y-іміз минус 2. X'imiz 4, Y'imiz minus 2. Bu bizden D nüktesi. Şimdi biz osu 4 nükteni kosatın bolsak, mene A'dan B, B'dan S, S'dan D. Bu D nüktesi D. Sonda bizde tık 4 buruş sızıldı. Mene osulay sastar eşkanda kendi alıp joğuk.